Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек, бүгін хабарымыздан көретіндеріміз. Қарқаралыда кәсіпкерлік саласы қарқынды дамуда. Бұған облыс әкімі өмірге жасаған арнайы іс-сапары барысында көз жеткізді. Өз қалаңды көркейтуге асық, Қазыбек би аудандық әкімдігі ағаш отырғызу науқанын өткізді. Шахарымызда Қайрат Кейкейдің Манарбат арт галерея басылды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Облыс әкімі Ерлан Қошанов аппарат жиынында өзінің орынбасарлары мен аудан әкімдеріне тапсырма берді. Жиын барысында азық-түлік бағасының қымбаттауы, ұлттық бірыңғай тестілеудің қалыпты жағдайда өтуі, жұмыспен қамту және кәсіпкерлік пен өндірістің өркендеуі сияқты мәселелер қарастырылды. Сала басшыларына ескертілген шараларды жедел арада қарап, шешуді ескертті. Білім басқармасының айтуынша, өңірдегі барлық мектептерде соңғы қоңырау маусымның 25-інде сағат күндізгі 10-да болады деп жоспарлануда. Оған қоса ұбытын тапсырушылар жаппай 100% дайын. Сондай-ақ балалардың жазғы демалысын қызықты өткізетіндей мәдени орындарды нақтылауға жет. Жиындағы көтерілген өзекті мәселенің бірі аймағымыздағы азық-түліктің қымбаттауы. Атап айтқанда, Теміртау, Қарқаралы, тағы басқа қала аудандарда дүкендердегі тағамдардың бағасының күрт өсуі халықты қиын жағдайда қалдыруы мүмкін. Ал ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының айтуынша, шаруа қожалықтары біртіндеп дамып келеді. Жыл басынан бастап 20 шақты кооператив құрылды. Шаруашылықтарды ұйымдастыруға 79 миллион теңге бөлінді. Қарқаралы, Бұқаржау, Нұра аудандарында бұл жұмыстар жақсы жүріп келеді. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасады. Сонымен қатар, биылғы жылы Қазыбек бидің 350 жылдығы да аталып өтеуі тиіс. Оған Қарқаралы ауданы жергілікті әкімдік дайындалу керек. Сондай-ақ Қарқаралы, Асакаров, Ақтоғай ауданында жаңбырдың жиі болуына байланысты егістік жұмыстар кешеуілдеп жатыр. Ерлан Жақанұлы орынбасарларына өңірдегі мәселелер бойынша арнайы барып, түйткілдерді сол орында жедел шешуді ескертті. Сонымен қатар, белгілі өнімдер өзімізде өндірілсе де, кейбір зауыттар шикізатты шетелден алады. Сондықтан тауарды өндіру мен сатуда зауыттардың арасында байланыс болуы тиіс. Я до этого говорил про... Мен бұған дейін айтқамын, бәрінде сапалды сайық біреудің көңілін табу үшін емес, жұмысың нәтижесі әуелі түскен, салықтың мөлшеріне одан кейін жұмыс орындарының ашылуы мен өндірістік өнімнің артуына байланысты анықталады. Маған келесі жол осы шараларды өзге мекемелермен бірлесіп есебін тапсырыңыздар. Облыс әкімі сала басшыларынан өткендегі жиында айтылған қауіпсіздік шараларында дұрыстап жүргізуді талап етті. Сондай-ақ шенеуніктерге жағдайды терезеден көріп қана қоймай, арнайы барып тексеру қажеттігін де еске салды. Жаңабек Нарев, Олжас Қаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданында өндірістік кәсіпорын көлемі 2,5 есеге артты. Ал шағын бизнес иелері шығарған өнімнің құны 7 миллиардқа дейін өсті. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов аудандағы жұмыс сапары барысында жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, кәсіпорындардың қызметімен танысып қайтты. Алтай полиметалы өндірісі былтырғы жылдың 90 айында іске қосқан Көкташ шалкенішінде мыс құрамды кені керіліп, концентрат шығарылады. Соңғы 4 айдың ішінде 500 миллион тенген ұғырайтын 1200 тонна дайын өнім жасалыпты. Бүгінде Теректі ауылы маңында 500-ге тарта адам жұмыс істейді. Мысты концентрат Қазақ мыс корпорациясына тиесілі тау байыту кенішінде де дайындалады. Қарағайлы елді мекені үшін құрылған өндіріс ошағында мұндағы 5000 адамның 700-і еңбек етеді екен. Биылғы жылы өндіріс көлемін ұлғайту үшін айтарлықтай жаңғырту жұмыстары жүргізілмек. Ал жыл басынан Қарқаралының кәсіпорындары 3 миллиард теңгеге дейін тауар шығарыпты. Ауданда шағын және орта бизнестің өсу қарқыны да байқалады. 5 айдың ішінде жаңадан 4 шаруа қожалығы құрылып, 47 тұрғын жеке кәсіпкер ретінде тіркеліпті. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2025 жылдарға бағдарламасы бойынша 2017 жылдың 4 айында берілген жоспар 100% артып орындалып отыр. Ауданы білім саласы бойынша мамандықтан пән кабинеттерін қамтамасыз ету 44%. Сондай-ақ ауданда жартылай дайын өнімдерін шығаратын цехта жұмыс істейді. Балқантау компаниясы күніне 15 түрлі 600 келі тауар өндіреді екен. Әкімдікке ол экономикалық өсімді қамтамасыз ету керек. Ол өсімді қамтамасыз ету үшін бүгінгі күнде кәсіпкерлікті біз алға қарай жылжытуымыз керек. Алайса шаруа қожалығының басшысы қымызбен емдейтін шипажай қонақ үйін ашуды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда Қарқаралы ауданында 26 туристік нысан жұмыс істейді. Маусым басталғанда олардың 2500 демалушыға дейін қабылдау мүмкіндіктері бар. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Аймағымыздағы мәдениет қызметкерлері мен өнерелеріне облыс әкімінің сыйлығы тапсырылды. Мамырдың 21-і мәдениет саласы мамандары мен өнерпаздардың кәсіби мерекесі. Мейрам қарсаңында 20 номинация бойынша жеңімпаздар анықталып, арнайы сыйлықтар табысталды. Бұл мерекеде мәдениет саласына ерекше еңбек сіңірген және қазақ өнерінің асқақтауына үлес қосқан жандар марапатталды. Ал аймақ басшысының ең басты мамандығына адалдық үшін сыйлығы еліміздің мәдениет қайраткері Сәкен Сейфуллин атында қазақ драма театрының актері Қайрат Кемаловқа тапсырылды. Шара аясында Қайрат Кемалұлы 500 мың теңгенің сертификатын иеленді. Жылы әртісі номинациясы бойынша жас номинант Сәкен Сейфуллин атында қазақ драма театрының әртісі Маржан Әнуар марапатталды. Мереке қарсаңында Маржан да 200 мың теңгенің сертификатын алды. Мұндай марапаттар өнер адамдарының шығармашылығын тасын арттырып, ел алдындағы борышын еселей түседі дейді номинация иегері. Кез келген өнер адамы өзінің ол кісінің өнерін бағалап жатса, ол біз үшін үлкен құрмет. Біз келешекте өзіміздің шабытымыз өнерге деген құлшынысымыз одан ары арта түседі деп ойлаймын. 2006 жылдан басталған марапаттау рәсімі мәдениет қызметкерлерінің еңбегін көтермелеумен қатар материалдық жағынан ынталандыруға бағытталған. Қатысу ережесі бойынша облыс әкімінің сыйлығы 20 номинация бойынша 21 өнерпаз бен мәдениет қызметкеріне табысталды. 22 адам лауреат атанды. Жалпы сыйлыққа 5 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Мәдениет саласының майталмандарын кәсіби мерекелерімен облыс әкімі Ерлан Қошан құттықтады. Қарағанды пайдалы қазбалар емес, талантты адамдар пайдалы қазбалар ғана емес, талантты адамдардың индустриясы деп аталуға болады. Осы жерден шыққан қаншама дарынды адамдар бүгінде еліміздің түкпір-түкпірінде ғана емес, шетелдерде де үлкен сахналарда да өнер көрсетіп жүр. Кәсіби мереке қарсаңында сіздерге шығармашылық шабыт, идеялық табыс және жаңа белестер тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Арқа өңірінде бай мәдениет пен талантты өнерпаздар тобы қалыптасқан. Олар да еліміздің өнерін әлемдік деңгейге жеткізуге атсалысуда. Сондықтан аймақ басшысы келесі жылдан бастап сыйлық көлемі ұлғаятынын жеткізді. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жағымды жаңалықпен жалғастырайық. Зейнеткерлерге жол жүру жеңілдігі қайтарылып берілді. Естеріңізге сала кетейік, Қарағанды қаласы әкімдігі мен тасымалдаушы компаниялар арасындағы келісім шарттың аяқталуына байланысты, зейнеткерлерге берілген жол жүру жеңілдігі алынып тасталады деген болатын. Бірақ іске аймақ басшысының өзі араласып, келісім шарт мерзімі тағы да ұзартылды. Осыған дейін Қарағанды қаласының зейнеткерлері жол жүру жеңілдігіне сәйкестік 50 теңге ғана төлеп жүретін. Өткен аптада қалалық әкімдік тарапы 22 мамырдан бастап зейнеткерлерге арналған жеңілдіктің болмайтындығын хабарлаған болатын. Тасымалдаушы автопарктер мен 4 жыл бұрын жасалған келісім шарттың аяқталуына байланысты зейнеткерлер жол ақысын толықтай, яғни 80 теңге төлеп жүруі керек болған. До 2013 года. 2013 жылдан бері қалашылық жолаушылар тасымалдайтын автокөліктер мен зейнеткерлерге жеңілдік жасау жөнінде келісім шартқа отырған болатынбыз. Биыл ол келісім шарт аяқталып, зейнеткерлер жол ақысының толық құнын төлеу керек. Бірақ бұл хабарға қала тұрғындарының тарапынан біршама наразылық тудырды. Онсыз да үкіметтен берілетін шағын төлемақыларын айдан айға жеткізе алмай отырған зейнеткерлер қауымы бұл хабардан соң өз наразылықтарын білдірген болатын. Бірақ іске дереу облыс әкімі араласып, оң шешімін тапты. Бүгінгі болған аппараттық отырыста қозғалған аталмыш мәселеге қатысты аймақ басшысы Ерлан Қошанов зейнеткерлерге жасалған жеңілдіктер сол күйі қалатындығын мәлімдеген болатын.
по поручению акима Карагандинской области. Зейнеткерлердің наразылығынан соң бүгінгі облыстық аппараттың отырысында аймақ басшысы Ерлан Қошанов қала әкіміне мәселені қайта қарауды тапсырған. Осыған орай қала басшылығы мен депутаттар корпусы және де тасымалдаушы компания өкілдері дереу отырыс өткізіп келісім шартты сақтап қалдық. Яғни зейнеткерлерге берілген жол жүру жеңілдігі сол күйі қалатын болды. Бүгінде Қарағанды қаласы бойынша 78 мыңнан аса зейнет жасындағы тұрғындар бар. Оның 43 мыңы осы жол жүру жеңілдігін пайдаланады. Ал қалған 34 мың зейнеткер әлеуметтік дәрежелеріне сай тегін жүру құқығына ие. Айта кетейік, зейнеткерлердің жол жүру жеңілдігіне қатысты тасымалдаушы компаниямен келісімшарт 2017 жылдың 1 қарашасына дейін ұзартылды. Жанайдар Мәкенұлы Жасқапбасов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ал аймағымыздың бірқатар аудандар мен қалаларында кадрлық ауыс-түйістер орын алды. Қарағанды қаласы әкімінің шешімімен Октябрь ауданына жаңа басшы тағайындалды. Толығырақ тілші тақырыбында. Қарағанды қаласы активінің кезекті отырысында Октябрь ауданының жаңа әкімі таныстырылды. Аудан әкімі болып, бұған дейін міндетін атқарған Ержан Темірхановтың басқа жұмысқа ауысуына байланысты қазіргі қызметінен босатылды. Ал бос қалған қызметтік орынға осыған дейін Октябрь ауданының әкімінің орынбасары болған Қанаев Әлімжан тағайындалды. Бойынша Қарағанды қаласы әкімімен Октябрь ауданының әкімі Темірханов Ержан Оралұлы басқа жұмысқа ауысуына байланысты атқарып отырған қызметінен босатылды. Октябрь ауданының әкімін тағайындау мәселесін біз мұқият қарадық. Осы лауазымымызға бірнеше кандидатуралар ішінен қазіргі кезде осы ауданның әкімінің орынбасары болып жұмыс атқарып жүрген және корпусының кадр резервінде тұрған Қанаев Әлімжан Серікжанұлының кандидатурасына тоқталдық. Әлімжан Серікжанұлы Қанаев 1981 жылы 11 желтоқсанда Қарағанды қаласында дүниеге келген. 2003 жылы Қостанай заңгерлік институтын бітіріп заңгер мамандығын алады. 2009 жылы Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің Бейсенов атындағы Қарағанды заңгерлік институтының күндізгі бөлімін бітірген. Оқуын бітіргеннен кейін 2003 жылдан бері 2009 жылдың қараша айына дейін Қарағанды қаласының Ішкі істер департаментінде қызмет атқарған. 2010 жылдың тамыз айында мемлекеттік қызметке Қарағанды облысының кәсіпкерлік және өнер кәсіп басқармасының қазақстандық мазмұндылығын дамыту бөлімінің басты қызметін атқарған. 2011 жылдың шілде айынан бастап Октябрь ауданы әкімінің орынбасары лауазымына тағайындалды. Все данное доверие оправдаю. Все годы, которые ранее проработал здесь, весь имеющийся опыт применим обязательно и со всеми поставленными задачами обещаем справиться. Сондай ақ қала әкімі Нұрлан Әубәкіров мемлекеттік қызметке іскерлік қабілетімен білікті тәжірибесін көрсете білген бұрынғы Октябрь ауданының қазіргі Саран қаласының әкімі Ержан Темірханов қатқарған қызмет үшін алғыс айтып, мадақтама дипломымен марапаттады. Я от имени актива города, актива района хочу поблагодарить вас за совместно проделанную работу. В новой должности желаем вам достижения новых высот и успехов в работе. Разрешите. Отырыс соңында Нұрлан Әубәкіров ауданның жаңа әкіміне қызметте сәттілік тілеп алда тұрған ауқымды міндеттер тізбегін тілге тиек етті. Жаңа басшыға жүктелген міндеттер қатарында индустриалдық инновациялық даму бағдарламасын тыңғылықты жүзеге асыру, әлеуметтік саланы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамытып және ауданның аумағын көріктендіру міндеттері де бар. Жанайдар Мәкенұлы Жасқапбасов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Өз қалаңды көркейтуге асық. Алдарына осындай мақсат қойған Қазбек би аудандық әкімдігі барша қала жұртшылығын ағаш отырғызу науқанына шақырды. Бұл күні шаһарымыздағы этносаябаққа 150 түп терек отырғызылды. Бір қызығы, отырғызылған ағаш түптерін жоғарыдан тамашалайтын болсаңыз, туған жер деген жазуды оңай оқуға болады. Этносаябақтағы арнайы дайындалған алаңқайға мемлекеттік қызметкерлер мен белсенді қала тұрғындары 150-ден аса ерекше ағаш түрін отырғызды. Ерекше дейтініміз бұл теректер жаз айларында ағылпаларын шашпайтын ағаш тұқымы қатарына жатады. Сондай-ақ бұл күні барлық қала бойынша мыңнан асатын қайың мен қарағай өскіндер отырғызылды. И огромное внимание в программе туған.
Елбасымыздың ұсынған туған жер бағдарламасының ауқымы кең. Оның ішінде ұлттық құндылықтар өзің туған жердің сәулетімен көркіне үлес қосу. Міне осы мақсатта бүгін ағаш отырғызу науқанын өткізіп отырмыз. Бұл шараға барлық мемлекеттік мекемелер, оқу ордалары, депутаттар мен қала халқы белсене атсалысып жатыр. Елдің дамуы мен көркеюін әрбір азамат өз тұратын қаладан бастау керек деп ойлаймын. Туған жерде баталатын бұл ағаш отырғызу науқанына 200-ге тарта адам қатысты, оның ішінде қалалық мәслихат депутаттары мен кәсіпкерлерден бастап қарапайым халыққа дейін бар. Отырғызылған бұл ерекше ағаш тұқымын Евразин Билдинг компаниясы арнайы әкелген екен. Бұл ісіміздің мақсаты өзіміздің туған жеріміз, туған қаламыз, тұрып жатқан жеріміз таза болсын, ауасы таза болсын, жаңағы ыңғайлы өмірге осындай істер соған келтіреді. Айта кетейік, бұл науқан жалғыз этнос саябақ емес, шаһарымыздағы барлығы демалыс орындарында өткізілді. Өз қаласының көркеюін қалайтын тұрғындардың барлығы күрек кетпендерін алып саябаққа қарай ағылып жатты. Мынау туған жерге деген бір отансүйгіштік, бір сондай бір сезімменен туған жер деген акция тал егісі егіп жатыр. Бұл әлбетте өнеге болады. Бұл үкімет қызметкерлері, мемлекет қызметкерлерінің олардың жаңа халықпенен өздерінің бірге екенін, халықтың арасында жүргендерінің бірден бір белгісі деп түсінуге болады. Және де бұл тал отырудың сабабын әркім біледі. Бұл тал отыру дегеніміз келешек болашақ ұрпаққа, кейінгі буынға қалдырып кететін бір мұра. Ұйымдастырушылар тарапы туған жер акциясына қатысам деушілердің қатары қалың дейді. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында айтылғандай туған жерге деген сүйіспеншілік сезімін қалыптастыру мақсатында болашақта аталмыш шара дәстүрлі түрде өткізілетін болады. Бұл күні этносаябақта отырғызылған ағаштар төбесінен қарайтын болсаңыз, науқан атына сай туған жер деген сөзді оқи аласыздар. Бұл қала сәніне ерекше тарту болды дейді қала халқы. Ал жас өскіндердің күтімін қалалық саябақтар басқармасы өз мойнына алып отыр. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Пришахтинскідегі орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты ұлттық ұланның 52-859 әскери бөлімі жас сарбаздармен толықты. Еліміздің әр өңірінен әскерге шақыртылған азаматтар енді аталмыш бөлімде жауынгерлік қызметтерін атқаратын болады. Жаңа құрамды әскери бөлім басшылығы салтанатты түрде оркестрдің музыкалық сүйемелдеуімен қарсы алды. Бөлімшеде жас отан қорғаушыларды құшақ жая ыстығы қыласпен қарсы алды. Бөлімше командирлер мен сарбаздар қатарларын толықтырып жатқан азаматтарға әскери өңірге оңай бейімделіп кету үшін барлық жағдайды жасаймыз деп отыр. Сіздерді азаматтық қорғаныс әскери бөліміне келуіңізбен құттықтаймын. Ура! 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 Шыңғысхан Зейнешқаров арқа жеріне Алматы облысына шақыртылған. Жас сарбаздың алдына қойған мақсаты отан алдындағы борышын абыроймен өтеп келешекте әскери қызметкер болу. Шыңғысхан азаматтық міндетін Кеншілер шаһарында өтейтініне қатты қуанышты екендігін жеткізді. Жас кезінен сарбаз болуды армандаған азамат ендігі арманына бір қадам болса да жақындағанын айтады. Керек ұлттық ұлан командасы бөлімге келгеніме мен өте қуаныштымын. Бұл отан қорғау үшін және де өзімнің елім алдында атқару үшін келдім. Бүгінде көктемгі әскерге шақырту науқаны қарқынды жүріп жатыр. 52-859 әскери бөлімі Алматы, Ақмола және де оңтүстік Қазақстан облысынан келген жас отан қорғаушыларымен толықты. Аталмыш бөлім 1967 жылы 8 мамырда құрылып, ағымдағы жылы 50 жылдық мерейтойын атап өткен болатын. Осы 50 жыл ішінде көптеген аймақтарда төтенше жағдайлар орын алған кезде тиісті жұмыстарды дәл осы әскери шеп дер кезінде жүргізді. Мәселен, Чернобыль атом электр станциясында апат болғанда әскерилер жедел құтқару жұмыстарын жасады. Бүгінгі таңда ұлттық ұлан гвардиясы еліміздің тыныштығын қамтамасыз ететін жасақталған қарулы шептердің бірі. Келіп жатқан жас сарбаздарымызға Қарағанды аймағында отан алдындағы борышын өтеу мәртебесі бұйырды. Осы сарбаздарымыздың келгендеріне біз де өте қуаныштымыз. Және де әр азамат үшін отан алдындағы борышын өтеу ол мәртебе.
Бұл бөлімшеде сарбаздарға барлық жағдайлар жасалған. Мәселен, мұнда психологиялық жеңілдеу бөлмесі бар. Сарбаздар қарауылға шығар алдында осы бөлмеге келіп, тынығып психолог маманмен жұмыс жүргізеді екен. Сонымен қоса үйінен жырақта болып, ана мейірімін сағынғандармен барлық сарбаздардың анасы Мария Фатиева әр күн сайын әңгіме дүкен құрады. 52-859 әскери бөлімінің сарбаз анасы кеңесінің төрайымы Мария Фатиева жыл сайынға келетін сарбаздардың отанға деген махаббаты мен жауапкершілігі өсіп келетіндігін ескеріп кетті. Вы знаете, ребята, когда пополнение... Бүгінгі келіп жатқан жас сарбаздарымызды бір ай дайындықтан кейін көрсеңіз, айырмашылықты бірден байқайсыз. Осы бір ай дайындық ішінде сарбаздарымыз нағыз ер азаматқа тән қасиеттерді бойыңа сіңіреді. Жаңадан келген сарбаздар ендігі күнделікті тәртіп, ырғақтылық, сап деген ұғымдармен жиі ұшырасады. Өйткені бір жыл бойы бұл әскери бөлім олардың үйіне айналады. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жастар жетіс құрбандарын еске алды. Ғасыр дертінен көз жұмғандарға арналған іс-шарада аспанға шар ұшырылып, қызыл түсті шетендер отырғызылды. Акцияға қаламыздың 200-ге жуық тұрғыны жиналды. Жетіс ауруы тек медицина қызметкерлерін ғана емес, бүкіл қоғамды алаңдатып отырған мәселе. Осы аурудың қақпанына әсіресе қыршын жастардың ілігуі үрей туғызады. Жетіс құрбандарын еске алу шарасында Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалының өкілдері аурудың алдын алу жолдарында тілге тиек етуді мақсат етіп отыр. Шара өткізіп жатқан шара өте мәселе. Ең бірінші әрбір мақсаты, бірінші мақсаты бұл халықты адамдардың арасында осы жаңағы СПИДке қарсы қандай шараларды ұйымдастыру керек, қандай осы ауруға шалдыққан адамдарға, адамдардың бүгін күні, оларды еске алу күні. Әрбір мысалы, екінші мақсаты бұл жаңағы салауатты өмірді жастардың арасында насихаттау. Көбінесе жаңағы бүгінгі акцияны жаңағы ағаштарды егу жұмысын өткізеді жаңағы. Жетіс құрбандарын еске алуға арналған акциясына 200-ге тарта адам қатысты. Олардың ішінде Қазбек би атындағы ауданның әкімі, жазғы олимпиада ойындарының қола жүлдегері мен Жас Отан жастар қанатының өкілдері де бар. Жиналғандар әуелі аспанға шар ұшырып, шара соңында қызыл түсті шетен ағаштарын отырғызды. Және шағын ғана концерттік бағдарлама біткен соң, біз барлығымыз жиналып, қызыл рябина деген ағашты егеміз. Жетіс құрбандарын еске алу күні алғаш рет 1983 жылы аталып өтті. Ал ауруға қарсы қызыл лентаны әйгілі суретші Фрэнк Мур 1991 жылы ойлап тапты. Инфекциялық індетпен күресудің символы ретінде жалпыға танылған лента жетіске шалдыққан адамға деген ынтымақтастықты білдіреді екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ шаһарымызда Қайрат Кейкейдің Монарбат арт галереясы ашылды. Өзіндік мәнерде жасалған шығармашылық алаң халықаралық Экспо 2017 көрмесімен Монарбат Әмбебап көркемөнер шеберханасының 20 жылдығына орай ұйымдастырылған. Іс-шара барысында Қайрат Қанатұлының шығармашылығынан бөлек танымал суреткерлердің, тәуелсіз өнерпаздар мен көркемөнер мектебі шәкірттерінің де туындылары көрермен назарына ұсынылды. Бұл көрме залы отбасы мүшелерімен бірге тиімді уақыт өткізу үшін ғана емес, сонымен қатар рухани демалуға да септігін тигізетін болады, дейді суретшім. Сөзінше Монарбат галереясы өнерпаздың бірінші жобасы. Көп жылдық тәжірибесі бар Қайрат Қанатұлы алғашқы табысын 89-шы жылдары Мәскеудің Арбатында сурет салып жүріп тапқан екен. Суретші сол себепті де ол жердің өзіне ыстығы екендігін айтып, дәл сонда атмосфераны Қарағандыға да жасағысы келген көрінеді. Бұл көрмеде менің туындыларыма қатар жас өнерпаздардың, достарымның, коллекция жинаушылардың, фотографтардың да шығармалары қойылған. Алдағы уақытта Монарбатта тек суреттердің көрмесі ғана емес, сонымен қоса сән көрсетулер және тағы сол сияқты қызықты шаралар өтетін болады. Монарбат арт галереясы үш бөліктен тұрады. Оның алғашқысы 20-шы ғасырдың тарихи бұйымдары берілген мұражай болса, екіншісі суретшілер мен қолөнершілердің туындыларына арналған. Ал соңғысы Мәскеудегі Арбат пен Францияның Монмартр стилінде жасалған шатыр астындағы көше. Яғни мұнда шығармашылық жандар мен қала тұрғындарына бос уақытын тиімді өткізу үшін барлық жағдай жасалған. Монарбат арт галереясы жаңаша форматта жасалған шығармашылық алаң. Бұл жерге
кезгелген өнерпаз, суретші, ақын, жас дарындар келіп, жаңа дүние алып келумен қатар рухани демалады алады. Мұны Арбатты шатырасында көше десе де болады. Галереяның атауы Мәскеудегі Арбат пен Францияның Монмартынан құралған, яғни Мұны Арбат. Галерея ішіндегі сүймелденген әсем әуен көрменің көркін одан бетер аша түсті. «Кантри Казахстан» атты тақырыпта жазылған қылқалам туындыларын ішінде жанаша стилде берілген Қазақстан аумағы, географиясы, қысқуы еліміздің танымал адамдарын портреттері де болды. Сондай-ақ көрмеде Қайрат Кейкейдің әріптесі Бекен Мұқышевтың туындылары да көрмен назарына ұсынылды. Қайрат Қанатұлымен көптен бері таныспын. Осы тек қана осы былтырдан бастап бірге істейтіндей болып жүрміз қазір. Балларға, балларды үйретіп, пленерге, паркке, далаға апарып, содан жаңа-жаңадан мен қосылып жүрмін. Қайрат Қанатұлы өте сондай ширақ шебер жігіт. Монарбат галереясын басы ерекшелігі бұл жерде көше суретшілері онлайн режимде жұмыс жасайды. Яғни өнерпаздар тез арада қала қонақтары мен келушілердің қалауы бойынша суреттерін салып береді. Көрмен ашылуына суретшінің әріптестері, достарымен қатар көше музыканттары, бишілер, сиқыршылар да қатысқан болатын. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қарағандылық Шахтер футбол клубы кезекті мәрте жеңіліске ұшырады. Ел премьер лигасының 13-ші турында қызылордалық Қайсарға қарсы ойнаған жерлестеріміз 2-1 есебімен есе жіберді. Қызылорданың орталық стадионында өткен ойын тартысқа толы болды. Төреші сықырғы естілген анық бірден шабуылға көшкен кеншілер командасы қызылордалықтарды біраз қыспақ қалды. Тіпті ойынның 23-ші минутында ұрымтал сәтті пайдалана білген шахтерлік шабуылшы Марка Стоянович алыстан соққы бағыттап командасын алға шығарған болатын. Бірінші кезең аяқталғанша жерлестеріміз осы басымдықты сақтап қалды. Ал екінші кезеңде бірден екі ойыншысын алмастырған Қайсар бапкері өз жоспарын ойдағыдай жүзеге асырды. Ойынның 53-ші минутында көзге түскен шабуыл Алтынбеков есепті теңестірді. Кеншілер құрамасы ойын соңына дейін тең нәтижені қанаға тұтып, қорғанысқа көп көңіл бөлгенімен 83-ші минутта қызылордалық шабуылшы Коробкин тағы да бір гол соғып, осы кездесудің нүктесін қойды. Біріншіден Қайсар командасын бүгінгі жеңісімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздер үшін ауыр ойын болды. Жеңіліп жатып жену деген ол үлкен ерлік. Өзімнің командама келетін болсақ, қорғаныстағы болмашы қателіктер үшін 2 гол жіберіп алдық. Алдағы уақытта бұл қателіктермен жұмыс істейтін боламыз. Айта кетейік, ел премьер лигасының 13-ші кезеңінен соң Шахтер турнир кестесіндегі бұрынғы орнында қалды. Енді 24-ші мамыр күні жерлестеріміз Қазақстан Кубок жолындағы жартылай финалдық кездесуін Атырау командасымен өткізетін болады. Жанайдар Мәкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.